Қарағанда су тасқынан зардап шеккендерге өтемақы толық төленіп бітті. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев мәлімдеді. Жергілікті бюджеттен 720 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар демеушілерден 70 миллион теңге жиналған. Бұған қоса табиғи апаттан келген шығын көлемі есептеліп өтелді. Қазір қызыл судан зардап шеккен ауылдарда жәрмеңке өткізіліп жатыр. Тұрғындар тұрмыстық техника мен құрылыс материалдарын, жиһаздарды нарық бағасынан 50% арзанға сатып ала алады. Кезек күттірмейтін келесі мәселе 459 отбасына баспана салып беру. Қазір құрылыс жұмыстары басталып та кетті.